Міне ол жалғыз Алла. Пәк Алла. Ол сізді жаратқан. Ол сізді адам қылған. Ол сізді үлкен нәрсені қалаған. Мына дүниеден түкке тұрмайды оның қасында құрметті жамағат. Анау жәннәт Алла Тағала бұйырып сүйіншілеп жатқан жәннәтті Али Имран сүресінде айтады. Мысалы, "Васариғу иля мағфиратин мин раббикум." Раббыларыңнан болған жәннәтке асығыңдар. Қазір Rabbilerinden bolgan keşirimge asıqındar, jäne jännet asıqındar, kanday jännet dep sıraq koyğımız gelse, onun jağı ardu kassamavatu el ard, onun ene deyit, en degen nerseni bilemiz o bärimiz, uzunduk degen nerseni bilemiz da. Qaraңыз, onun ene köktör men jerde koy deydi. Ozuñız oynañız. Bir adamga beriletin jännettin ene köktör men jerde deydi. Uğittet dil muttaqin, söz jok, taqvalarga dayındap koygam deydi onu. Ötken şaqta aytadı, dayındap koydum deydi. Ne isteyimiz Rabbimiz oğan jetu üşin? Jumsau kereksin deydi kişkene. Birden aytayın deydi bunu, tölemin deydi. Allazina yunfiquna fis-sarra'i wad-darra'i. Buğan öte adem amal kerek deydi. Rabbimiz qanday adem amal? Jumsaysın deydi. Сосын бір нәрсені айтайын дейді. Көңілді кезде де, көңілсіз кезде де жұмсау керексің дейді. Бар кезде де, жоқ кезде де жұмсау керексің дейді. Мол кезде де, аз кезде де жұмсау керексің дейді. Екі қалыпта да жұмсауын тоқтамау керек дейді. Мысалы, молшылық берді, 2000 беріп атсыз. Таршылық келді, 200 беріп атсыз. Молшылық келеді, 2000 беріп атсыз. Қайтадан тарсылып 200 беріп отыр. Осы нәрсе тоқтамау, бұл менің бірінші сұрайтыным дейді осы жәннәтке байланысты. Одан кейінше, "Олказы мен алғайза." Екіншісі, жаңағы ыза, әрдайым сен ызаланатын сәт болады деп отыр бізге. Ызаланған кезіңде ызаңды жұт дейді. Менің жерімде көрсетпе дейді оны. Көрсетпе дейді, көрінсін жәннәтті қалай қалады. Ызаңды жұт дейді ішіңе. Яғни біреу сізді ызаландырады ғой. Онсыз болмайды өмір. Өмір сынақ қой. Біреу сізді ызаландырады. Біз оп-оңай ызаланатын деп болып кеткенбіз қазір. Мысалы, көлікпен кетіп бара жатып, алдыңнан біреу бүйтсе, уже заң шығып атады. Біраз сөз батасын жіберіп атасың біраз. Ызаңды жұт дейді. Сосын ары қарай ызаңды жұтқаннан кейін ол афина анинас. Ана адамдарды кешіре сал дейді. Көрдіңіз бе қандай нәрсені айтып отыр? Ана жаңағы сізді ызаландырған адамды елемей қоя сал деп отыр тіпті. Түсіңіз бе? Кешіру деген бір жағы құрмет жоғады. Елеме дейді, болмағандай қыла сал дейді. Әл ғафина деген соны білдіреді. Әл ғафина анин нәрсе. Аллаху йухиббул мухсинин. Осындай әдемі істейтін құлдарды жақсы көремін дейді Алла Тағала. Міне қараңыз. Жәннат солардікі ғой деп қайтадан қызықтырады. Сосын айтады, әрине бұл жәннатты жаңағыдай ойлап қалмаңдар, ешкім күнә істемеу керек, нетпеу, күнә істеп қоятын сәттер болады адамдарда. Сондықтан аяқ жағында тақырып орынды болу үшін, адамның табиғатына сай болу үшін, жаңағы әлдезина иза золаму фағалу фахишетен ау золаму анфусахум. Егер ол қандай да бір ұятсыз бір іс істеп қалса, немесе бір өздеріне әділетсіздік жасап, бір күнә жасап қойса, Закарулла, бірден Алланы еске алады дейділер. Раббым, не істедім мен, Раббым, бірден Алланы еске алады да, вастағфару лизунубихим. Күнәлар үшін кешірім сұрай бастайды дейді. Сол үшін тахаджуд. Түсіндіңіз бе? Тахаджудтың мақсаты не? Жаңағы күнәңе кешірім сұрап жатсын. Сол үшін, мысалы, жексенбі күні күнә істеп қойдыңыз ба, дүйсенбі күні оразада жүрсін. Біреулер ойлайды, сіз сүннет ораза, сүннет қой сосын ұстап жүр ғой деп. Жоқ, сіздің жүрегіңіздегі Алла біледі, сіз кеше күнәңізді. Күнәңіз ішіңізге сыймай ұстап жүрсіз да. Пайғамбарымыз дүйсенбіні ұста деп еді. Осы дүйсенбіде салайшы өзімді. Біраз өзімді тәрбиелейші мен деп та. Сіздің ішкі дүниеңіз деген нәрселер, Раббыңыз соны көреді. Ол өте әдемі нәрселер де жаңағы нәрселер. Көрдіңіз ғой. Соқтан қателік жасап қойса, бірден Алла Тағаланы еске алады да, бірден кешірім сұрай қояды. Өйткені олар біледі дейді, Алладан басқа ешкімнің күнәні кешірмейтінін. Алла кешірмесе, ол жазылып отыр, жазылып отыр, жазылып отыр болды. Алла кешірсе, қияметте адам аман болады. Валям йусирру аля ма фаалу ва хум яъламун.
Бір күнәні жасап қойса, бұл құлдарым дейді, еске алып кешірім сұрайды да, содан кейін сол күнәні қайталамайды дейді. Өйткені біледі дейді олар, қайталауға болмайды ғой деп. Яғни жаңағы қайталайын деп тұрса да, болмайды ғой деп кері қайтып тұрады. Істегісі келіп тұрады іште мысалы. Күресіп отыр, болмайды, Раббым деп. Раббым жәрдем берші деп сәждеге жығылады. Раббым құтқаршы мені. Мына көңілімнен алыстатшы мына нәрсе пәле болды маған Раббым деген нәрседе жүреді да. Ол білет дейді оны істеуге болмайтынын еткені. Сол күйлер ақыреттен қорыққан күй, Раббысын мойындаған күй. Міне. Осы күйлер үшін жаратылған адам баласы. Қараңыз ғой. Осы амалдар үшін жәннат деген нәрсе жаралған. Бағаға жетпес жәннатта. Қаншама нәрселер бар ол жәннатта. Адамның көзі көрмеген. Құлағы естімеген, адамның ойына да келмеген нәрселер. Міне соның бәрін Алла Тағала өзінен көрмей қорыққан, өзіне көрмей осы жердің бетінде бойысынып жүрген, кешірім сұрап жүрген, еңкейіп жүрген, сәждесін жасап жүрген, оразасын ұстап жүрген құлдар үшін дайындап қойды осы нәрсені. Міне Алла Тағала сол жақсылықтардан ешкімді махрұм қылмасын, иншалла осы жерде отырған біреуіміз қалмасын, иншалла. Міне айт ей пайғамбар, сөзсіз мен тек бір ескертушімін. Алладан басқа тәңір жоқ, жалғыз және өктем Алла. Сосын тағы да сипаттайды әлемдердің Раббысын. Роббус самавати вал арди ва ма байнахума. Жеті қабат аспанның, жердің және ол екеуінің арасындағының Раббысы. Әл ғазиз, әл ғаффар. Тағы екі есімін Алла Тағала бізге осы жерде баяндайды. Тәрбиелік мақсатта Әл-Ғазиз үстем, Әл-Ғуффар өте кешірімді. Үстем деген нәрсе құрметті жамағат. На айзза деп атайды, біздегі ғиззат деген сөзден алынған. На абырой беделдің үстемдігі Аллада, қыш қуаттың үстемдігі Аллада. Қараңыз, жеңіс беру, жәрдем беру үстемдігі Аллада. Оның білімі үстем, оның даналығы үстем. Оның әмірі келген кезде, мысалы қандай да бір мәселеде бүйтіп, не істесек болады деп жатқан кезімізде, былай істесек болады, немесе былай істесек болады деп жатқан кезімізде, егер ап-айқын бір Құранда бір аят тұрса, былай істеңдер деген. Оның білімі келген кезде, мынаның бәрі жоқ болып кетеді. Түсіндіңіз бе? Сол алынады, үстем, үстем. Сол мұсылман үшін өте маңызды нәрсе де бұл. Жаңа пайғамбарымыз сасын бала тағала осы иман мәселесінде баяндау үшін, нықты отыру үшін «Фәләуа роббика» «Раббыңа серте, ей пайғамбар» «Ла юминуна» «Адамдар толық қанды иман келдір алмайды» дейді. «Хатта юхаккимука фима шәжәра байнахум» жаңағы өз араларында бір таласып қалған нәрсеге «Сені төреші қылмайынша» дейді қарастар. «Сені, ей пайғамбар, төреші» етіп. Айтыңызшы үкімді, біз соған бойысынамыз демейінше адамдар иманын толық келтіре алмайды дейді. Толық қанда шынайы көрсете алмайды дейді иманның ақиқатын. Сосын сен үкімді айтқан кезде төрелігіңмен, үкім былай, Раббымыз былай деп жатыр деп айтқан кезіңізде, сумма ля яджиду фи анфусихим харажан мимма қадайта. Сен шығарған шешімге анау ішкі дүниелері, ішкі дүниелерінде разылық болу керек дейді. Яғни туф, басқасы жоқ па деген нәрсе тұрса бітті ғой ол. Алла Тағала ішті біледі да. Мына жақта қысылу болмау керек дейді да. Одан кейін сол үкімді алып жүрегіндегі жаңа мына жақтағы разылығын көрсетіп сенің қасыңнан кеткен кезде ва юсаллиму таслима сондай сәлем беріп кету керек дейді саған олар. Көрдіңіз бе? Осындай жағдай иман мәселесі да. Үкім Алла Тағаладан баяндалған үкім, ол сіздің бақытыңыз үшін келген үкім. Қайсысы бір үкімді Алла Тағала Құранында баяндаса, құрметті жамағат, адамның ақылы ешқашан жете алмайтын болғандықтан баяндалғанда ол үкімге. Көрдіңіз ғой қандай. Бірақ ол сіз ақылыңыз көп шаршамасын деп әкеп қойған оны. Өмірі босқа өткізбесін, тез-тез жұмыс істесін ақыретке қарай деп. Әрбір үкім ол бақытыңыз сіздің. Алла Тағала әсте мұқтаж емес. Оны біреу істей ма, істемей ме, Алла Тағала мұқтаж емес оған. Өзі Құранда айтқандай, «Құл жә әл хаққу мин роббикум» айт оларға,
Hakikat geldi Rabblarından. Femen şe'e fel yu'min. Kim kalasa moyundasın, iman getirsin. Ve men şe'e fel yekfur. Kim kalasa moyundamasın, kâfir bolsun degen dinar sen aytat. Muhtaç emes mi deyit men. Menin üstümdigimde, menin abroy bedelimde dep atırat. Mu'mindir tüsünedi. Mu'mindirge bir ayat tüsü boldu Rabbimizden kelipti oy dep inkiye koyadılar. Sonu birden isteye koyadı. Beş vakit namaz oksun dep atır dep peygamberimiz bayandasa, bükül sahabalar beş vakit namazda. Ramazanın orazası parız boldu. Bükül sahabalar Ramazan orazasına kirip ketken. Qarjılık, bükülü qarjılık. Jetimder menimen birge jannette bulay dep bir hutbada körsetet. Ertең жетім жоқ далада. Қараңыз. Алланың үстемдігі үшін қалай жұмыс істегенде бұлар. Міне, кімде-кім мойындаса Алладан келген ақиқатты. Осы нәрсені. Онда Алла Тағала оны абыройға бөлеп, Әл-Азиз деген есімінің негізінде Ғаффар бүкіл күнәларын кешіріп тастаймын дейді. Ал енді кімде-кім мойындамаса, онда күш-қуатымның үстемдігін көрсетемін дейді онымен. Ол Azap келген кезде де құрмет жамағат кешегі ат қауымына үзіліп ол егер қаласа ол азапты оны ешкім қайтара алмайды. Естеріңізде ғой Ибрахим алейхиссаламның қиссасын келтірдік қой Луттың қауымын азаптауға келгенде. Міне Ибрахим сол кезде бізбен періштелер кеп Луттың қауымын біз азаптағалы келдік деген кезде Ибрахим әлі толыққанды жағдайды білмегеннен кейін мүмкін әлі мүмкіндік мұрсат бере тұрасыңдар ма деп періштелермен пікір таласты дейді. Сонда жаңағы неге ол Ибрахим үйтіп пікір таласып отыр дейді. Өйткені Ибрахим дейді өмірде бір істі шешетін кезде иннаху халимун ол сондай ұстамды дейді ол. Табиғат, тағы басқа амбициялар, көңілдегі бір кек реніштер ондай нәрсе істемейді дейді ода. Ұстамды дейді ол. Уауахун сосын біреуге бірдеңке болып қалса сауап болды сол керек деп айтпайды дейді ол ешқашан. Ол керісінше ух ух деп қалатын адам дейді. Ойбай-ай ойбай-ай деп та мысалы өзіңіз ойлаңыз. Ва муниб дейді. Сосын Алладан бұйрық келгеніне көз жетсе Аллаға бойысына қояды дейді та. Соқтан жаңа періштелер айтты. Я Ибрахим, ей Ибрахим, аритан хаза. Сен пікір таласыңды қой. Иннаху қад жаа амру раббика. Сөзсіз Раббыңның әмірі кеп қойды Лутқан қауымына. Иннахум атихим азабын ғойру мардуд. Кие кері қайтарылмайтын азап бастарына түсетін боп атыр. Соны түсінген кезде мұнип дейді. Онда Раббыма қайттым дейді жаңағы пікір таласынан. Көрдіңіз ғой. Сол азапты жіберген кезде Алла Тағала қалады. Ол жүзеге асты. Сосын ол азапты қалай істеймін дейді. Ол өктем. Өздеріңіз білесіздер ат қауымына жаңағы мысал азап келген кезде. Сабыға ләйәлін ва сәмәния тәйям. Жеті түн, сегіз күн бастарын айналдырды дейді жаңағы дауылды. Сүскірген суық, соққына мысалы. Ол қалады жеті тәулік бойы оны істеуді. Ол қалай қалайды солай істелді ол. Көрдіңіз ғой. Оның қалауы, ол өктем Алла. Міне сол өктемдігіне, біреуді кешіре алмай тұрған кезіңізде біліңіз. Алланың өктемдігі кемесін. Көрдіңіз ғой. Алла кешірмей қоймасын деген нәрседен қорқып кету керекпіз біз ертең. Біреуді кешіре алмай тұрған кезінде не болды маған сонша біреуді кешіре алмайтын? Өзім сол кешірімге мұқтажмын ғой деп қайталап айтыңыз өзіңізге. Біреуге садақаны бере алмай тұрған кезінде неге бермейсің оны? Алып қойса қайтесің малды? Өктем ғой ол. Сондықтан әр жерде сіздің жүрегіңіз осы есім сипаттарымен Раббыңыздың байланысып иманыңыз толыға беретіндей сол үшін баяндап атыр міне. Соқтан кімде-кім мойындамаса, онда Алла Тағаланың үстемдігін, үстем деген сипатымен таныстырады Алла Тағала. Ал кімде-кім Раббысын мойындап кешірім сұраса, жығылса пайғамбарымыз әкелген жолға, онда Алла Тағала оның күнәсінен түқ қалмай кешірем дейді. Міне қараңыздар. Осы нәрсе тағы пайғамбарымыз сасам хадисімен аяқтайық. Ла юмину ахадукум. Ешкім сендерден иман келтіре алмайды. Біз енді жаңағы бір жұмыс артып, толыққанды иман келтіре алмайды деп айтамыз ғой. Жалпы пайғамбарымыз тәрбиелік мақсатта тікелей айтады. Өйткені жігіттермен жігітше сөйлеседі. Соқтан айтады, ешкім иман келтіре алмайды сендерден дейді. Хатта якуна хаваху табиған лима житу бихи. Мен әкелген нәрсеге,
Әр бір үкім қандай болсын Құранда сүннет. Мен әкелген нәрсеге көңіл қалауың ермейінше ешкім сендерден иман келтіре алмайды дейді. Міне, соқтан құрмет жамаат осы қасиеттерді нәсіп етсін алдағы баршамызға. Иншалла осы нәрселерді сұрайық. Күнәларымыз бүкіл нәрселерден мойындап Алланың алдында жақсы жамағат болып, жақсы сондай бауырмал достық, құлшылықта иншалла Алла Тағала ажыратпасын осы хайырдан баршамызды.